Anar Bey kayıtsız oldu. Alo. Alıyor. Sen Janur'du görmedin mi? Biz onu tabalmaya çatırmız. Janur? At kurada. Kasımızda. Kudaya'a şükür. Alıyor, sen Janur gayet dergerleri katil esip de Manarbek tireken. Otaşa tırıl jatır. Jardayı jaman emes deydi. Manarbek tire? Bırak indi. Alıyor, sen Janur'dun kasında bol. Ол қазір өзін-өзі қоярға жер таппай жүрген шығар. Ағам, мына жерде бір жағдай болып қалды. Тезірек келсеңіз жақсы болар еді. Нақты не болды, тезірек айт. Телефонмен айта алмаймын. Бәрібір сіз ештеңе шешілмейін деп тұр. Қадыраға да келсін. Тез келіңіздер дейді. Не оқып қалды екен? Манарбек тірі. Қателік кетіп қалды. Жанұрға айту керек. Дұрыс түсінбей қалды ол. Өзің барып айт. Көргім келмейді ол. Janur? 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 Неменеге сонша айғайлайсың? Мен сені көріп қалдым деп? Иә. Мен Қотырмен бірге өлдім. Қотыр деген жігітіңіз тірі екен. Немене? Иә, тірі. Ағамыз онда Манарбекке ота жасап жатыр екен. Ол тірі болса, мен мұнда не істеп отырмын? Мен неге соншама қорқып кеттім? Оқтың атқан дауысы да естілген жоқ. Мен біраз күн осында боламын. Қаласаң, қалаға кете берсең болады. Жоқ. Мен де қалам. Мәдина. Осы Ескендір екеуің араларында не бар? Жай. Анамның әңгіме. Саған қызық па? Жатам. Білесің бе? Мен сені жоғалтып алам ба деп қорқам. Сен ылғи маған тұрмысқа шыққым келмейді. Менімен бірге болуға міндеттемесің деп айтасың да жатасың. Махаббат туралы жақ ашпайсың. Неге? Мен соны түсінбеймін. Жоқ, сен екеуміз осы қыз бен жігіт сияқты жүріп жүрміз бе? Иә да. Майна, сен мені шын сүйесің бе? Бұл туралы басқа күн сөйлесейікші. Бүгін емес. Бүгін онсыз да ауыр күн бұл. Әлі не болатыны белгісіз. Жарай ма? Жарайды. Оған да көндік. Талай жылғы еңбегіміз зая кетті. Жақсы аттардың бәрінен айырылдым. Мықты шабандоз да жоқ менде. Исабек, осының бәріне сен кінәлісің ғой. Жастарға кедергі келтірме, араласпа деп, қақпайлап. Сол екеуінің сазайын тарттырғанында бұлай болмас еді. Гранатта тірі болар еді. Тоқта, Қадыр. Сонда сен мені кінәлап тұрсың ба? Гранатта Манарбек қана шабалады деген кім? Кім сен ғой? Иә, мен. Сені көндіре алмадық. Жанұр айтпады ма? Айтты. Жоқ, сен қырсықсың ғой, айтқаныңнан қайтпайсың.
мен дұрыс шешім қабылдар. Сол уақиға қайтып келсе де, мен тағы да осындай шешім қабылдар едім. Істі бастаған екеміз, соңына дейін жеткізу керек. Жеңіс үшін жаныңды бер. Дайын болмасаң, бастаудың да керегі жоқ. Анау Тасболат, осындайдың бәрін білетін. Оған түсіндіріп жатудың керегі жоқ бұл. Оның баласы Ескендір, ол да бәрін біледі. Сондықтан да ендігі жерде ол өзінің жеңісін тойлап жатқан шығар. Сонда да айтқаныңнан қайтпайсың, қадір. Олай болса мен тыңда. Менің жеңісім қайда? Үлкен шығынға баттым. Жеңгенім қайда? Жеңісім қайда? Білемес екі бірдей шай көлігімден айырылдым. Гранатты атқан кім? Сенің қызың ғой. Сен мені үйткен әлемі? Ей, Сәбек, мен жауапкершіліктен бас тартып тұрған жоқпын. Менің қылым жасаған екен, мен мойынмен көтерем. Есепшің айт. Бар шығынды есептеп берсін. Бәрін қайтарам. Сен мені әбден қорқыттың. Енді олай қайталаушы болма. Не болды өзі? Сені ат лақтырып жіберді. Егер алмай қалдың. Қатты құладың. Енді не болды? Енді сені емдейтін болады. Ал мен сенен көз қырымды алмайым. Әйтпесе, біресе түрмеде, біресе ауруханадан шықпайтын сияқтысың ғой. Аяғым сезіп тұрған жоқ. Оның қаларыңа зақым келген. Бірақ сен уайымдама, Манго. Бәрі жақсы болады. Бәрін бірге жеңеміз. Жарай ма?